Сәлем достар, менің есімім Нұржан, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін мен сіздермен талқылағым келіп отырған тақырып ол француз тілі жайында, яғни Франция елінде немесе басқа да елдерде француз тілінде оқытатын жоғарғы оқу орындарына түсу үшін, сонда оқу үшін француз тілін қаншалықты қандай деңгейде білу керек. Демек, француз тілінде қандай деңгейлер бар? Француз тілінің түрлі деңгейлері. Французша айтқанда les différents niveaux de français. Алғашқы деңгей ол A1 және A2 деңгейлері. Бастауыш деңгей деп аталады, яғни французша айтқанда débutant. Францияда оқу үшін әрине бұл деңгей жеткіліксіз. Келесі деңгейіміз ол B1 және B2 деңгейлері. Ол орташа деп айтылады. Француз тілінде айтқанда intermédiaire. Францияда оқу үшін жалпы курстар өту үшін Францияға барып, жалпы қыдыру үшін мүмкін осы деңгей ұсынылады. Яғни ең кемінде B1 және B2 деңгейлерінде сөйлейтін адам Францияда ең еркін жүре алады. Және B2 деңгейін жетік толық меңгерген адам ол жақта оқуға, оқу курстарын өтуге мүмкіншіліктері бар. Үшінші және ең жоғарғы деңгей ол S1 және S2 деңгейлері. Озат немесе үздік, французша айтқанда avancé, бұл ең жоғарғы деңгей. Бұл деңгейде сөйлейтін адамдар, олар ғылыми жұмыстар жазуға немесе жазылған ғылыми жұмыстарды оқып түсінетін қабілеті бар адамдар. Және бұл деңгейді меңгерген адамдар Францияда болсын, басқа елдерде болсын, француз тілінде оқытатын жоғарғы оқу орындарында оқуға деген оқи алады. Жалпы A1 және A2 деңгейлерін меңгеру үшін жарты жыл немесе бір жыл уақыт кетуі мүмкін. Әрине ол адамның қабілетіне де байланысты. Бір адам оны 2 айда үйренуі мүмкін, немесе бір адам оны жылдар бойы үйренуі мүмкін. Ол және қабілетке сонымен қатар алға қойған мақсатқа байланысты. B1 және B2 деңгейлері ол орташа деңгей. Ол орташа деңгейді меңгерген адам күнделікті өмірдегі әңгімелерді айтып беріп, және де Францияда өмір сүруіне болады. Жалпы болашақта француз тілі бойынша француз тілін үйретуге бағытталған сабақтар өтуді жоспарлап отырмыз. Менің каналыма жазылыңыз. Болашақта сіздерді түрлі қызықты сабақтар, тек француз тілінде ғана емес, ағылшын тілінде, орыс тілінде, қазақ тілінде түрлі кітаптарды талқылап, түрлі қолданыстағы фразаларды талқылап, әртүрлі тілдерге аударып, сіздермен бөлісіп отыратын боламын.